Бүгін Астанада Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық келісім кеңестерінің республикалық форумы басталды. Өңірлердегі өзекті деген мәселелерді жауапты мекемелерге дер кезінде жеткізіп отырған осы қоғамдық келісім кеңестері. Әлеуметтік мәдени бастамаларға да белсенді атсалысып жүр. Мысалы, 100 жаңа есімнің 26-сы осы ассамблея мүшелері. Ұлт жоспары 100 нақты қадам, рухани жаңғыру секілді мемлекеттік жобаларда халыққа тәптіштеп түсіндіруде де кеңес мүшелері алдыңғы шепте. Бүгінгі форум барысында кеңес мүшелері осы жұмыстарды ширатуға көп көңіл бөлді. Елбасының қазіргі тапсырмасы сол 102 есімге ілінбей қалған ар жағында 2000-нан астам есімдер бар ғой. Солардың барлығында ешқайсысы назардан тыс қалмасын, олармен ары қарай жұмыс жалғастыру керек, оларды насихаттауымыз керек, олардың өмірі туралы айтуымыз керек, олардың көбі қарапайым адамдар, көбі сондай әр саланың адамдары болғандықтан біз осы жобаларда соларды түрлі жастармен кездестіреміз, басқа бір этно-мәдени орталықтардың ортасында болғызамыз, тіпті көптеген іс-шараларға қатыстырамыз. Сол 11 жоба арнайы жасалған.